Зағиптарға арналған облыстық кітапхананың 14 филиалы 7 пункты бар. Облыс көлемінде кітапханаға 5732 оқырман тұрақты тіркелген, олардың 2800-і Шымкент қаласында тұрады. Төрт баланың әкесі Ербол Әділбеков бірінші топ көз мүгедегі. 33 жасында бірден қан қысымы көтерілген Ербол көру қабілетінен айырылған. Алматы қаласындағы арнайы мекемеде қабылдаған емі нәтижесін бермей, қатты күйзеліске түскен ол арнайы кітапхананың барын естіп, 3 жылдан бері тұрақты оқырман ретінде келіп тұрады. Аннели, автор кітапты. Дорога зана. Алғашқыда оқырман болып кітап алып жүрдік, кейіннен жаңағы өзіміз үйренейік осы оқып деп, осы жерде арнайы не бар, оқытатын бөлім, осы Брайль жүйесін. Сол жерде кішкене оқып үйреніп, кейін осы кітаптарды алып, біреудің оқып бергені бір бөлек, өзінің оқығаны бір бөлек. Құдайға шүкір, қазір әйтеуір кішкене өмірге басқа көзқараспен қараймыз. Өткізілген шараның басты мақсаты белсенді оқырмандарды марапаттап, оларға жақсы көңіл күй сыйлау. Мерекелік іс-шарада оқырмандар Брайль әдісімен оқып жазу, компьютерді жақсы меңгеру және дыбысталған кітаптарды көп оқу номинациялары бойынша марапатталды. Оқырмандарға арнап концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. 13-ші қараша күн бұл жалпы біздің енді зағип азаматтарға қоғамның үкімет басында отқандардың биліктің барлығының көңіл бөлетін күні ғой. Біз үшін бұл енді былайша айтқанда мереке деп айтсақ артық айтпаймыз. Қоғамда осындай азаматтардың бар екенін ескере жүріп, тек қана 13-ші қараша күні емес, басқа кездерде де бізге деген көңіл бөлу, тек қана көңіл бөліп қана қоймай, материалдық жағынан да болсын, осындай бір біздің іс-шараларымызға осындай бір қалталы азаматтардың мүмкіндігінше үкімет билігі болсын, демеушілік көрсетіп тұрғандар болса, ол өте бізге нұр үстіне нұр болады. Қоғамда өкінішке орай зағип азаматтардың саны жыл санап артып келеді. Оңтүстік Қазақстан облысы бойынша 5000-нан аса бірінші және екінші топтағы көз мүгедектер бар. Олардың 3000-ға жуығы Шымкент қаласының тұрғындары. Мемлекет тарапынан оларға арнайы әлеуметтік көлік қызмет көрсетеді. Мүмкіндігі шектеулі жанға және оның көмекшісіне ай сайын 33000 теңгеден жәрдемақы тағайындалған. Перизат Омарова, Евгений Педуро, Пердебек Кенжебаев, Нар Ньюс.